Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті облыстық департаментінің қызметкерлері мұнай газын саудалаған қылмыстық топтың әрекетін әшкерледі. Қолға түскен күдіктілер ішкі қажеттілікті өтеуге арналған үлкен көлемдегі сұйытылған отынды көршілес қырғыз еліне тасымалдаумен айналысқан. Бұл іске оңтүстік Қазақстан, Жамбыл, Алматы облыстарының компанияларының қатысы болуы мүмкін деген дерек бар. Контрабандалық газдың негізгі бөлігі Қырғызстан арқылы Тәжікстан мен Ауғанстан елдеріне жөнелтіліп келген. Сарапшылардың есебі бойынша келтірілген шығынның көлемі айына шамамен 650 миллион теңгені құрап отырған. Бүгінгі таңда орын алған оқиға байланысты сотталды тергеп тұр. Қазір 13 адам осы іске қатысты деген күдікпен ілініп отыр. Оның алтауы Қырғызстан елінің азаматтары.